Я енді әдемі шоудың ажырамас бөлігі болып пиротехника. Исі жаман болған менде, көрініс әдемі. Ал бізде әлеуметтік желіні, инстаграмды, жалпы көріністі жақсы көретін халық. Міндетті түрде осы пиротехникалық бұйымдарға өте көп қаражатын жұмсайтын анық. Сол үшін құрметті көрермен, Таңшолпан әдеттегідей қамқорлықпен өздеріңізге қауіпсіздіктің қажетті ақпараттарын айту үшін арнайы маманды студияға шақырып отырмыз. Студиямызда төтенше жағдайлар комитетінің бас маманы Бауыржан Бейсенханұлы. Қайырлы таң, Бауыржан, қош келдіңіз. Сонымен енді жыл сайын айтылатын бұл тақырып, жыл сайын айтамыз, жыл сайын әйтеуір төтенше жағдай болып қалып жатады, қорғанамыз, сақтанамыз дегенмен қателік қайталанып жатады. Дегенмен 2019 жылғы статистика қандай? Осы пиротехникалық өнімдер тұтынуға қатысты, төтенше жағдайларға қатысты. Қаншадам зардап шекті? Жалпы төтенше жағдайлар комитетінің мысалы сараптай келсек, бұл соңғы 3 жылдың ішінде бізде республикамыз бойынша пиротехникалық өнімдердің жану салдарынан 6 өрт болды. Ол 2017 жылы бізде 4 оқиға болды, 2018-де біреу, және 2019-да бір оқиға болды. Сол сияқты пиротехникадан бөлек қасында қатар жүретін бұл жаңа жылдық шыршалардың жануы. Бұл да статистикаға тіркелсек, бұл да 3 жылдың ішінде 6 рет өрт оқиғасы тіркелген болған. Ол шыршадағы жарықтың қызып кетуінен бола ма сонда? Шыршаның жануы қазір біз айта кетсек, қазір көбінесе халық шыршаның табиғи шыршаны емес, жасанды шыршаларды қолданады. Жасанды шыршаларды қолданған кезде әрқайсымыздың үйімізде болсын, жоқ сыртта орналасқан, яғни шыршалардың барлығы бұл гирлянда дейді. Гирляндаларды орнатамыз, жарықшалары. Сол жарықшалардың қызуынан, не болмаса жарықшаларды орнатар кезде бізде жақын жерде оны тоққа қосатын жер болмағандықтан ұзынан жіберетін бізде кабельдер болады. Сол кабельдердің қызуынан, солардың сымдардың байланыстарынан өрт болып жатады. Жаңағы статистика қайтадан орала кетсек, 6 өрт оқиғаның ішінде, яғни соның зардабынан 42 адам зардап шекті. Бұл 2017 жылы 22 адам, 18 жылы 20 адам зардап шекті. Биылғы 19 жылы қаңтар айынан бастап, қазіргі таңға дейін республика бойынша зардап шеккен адамдар жоқ. Құдайға шүкір. Енді бұл статистика әрғарай осылай нөлге теңеле берсін. Алдағы жылда да осындай ақпараттық қамтамасыз етулерден кейін менің ойымша біз қаперімізде сақтап жүреміз қауіпсіздікті ең бірінші. Енді жалпы айтыңызшы, осы жаңа жыл жақындаған сайын пиротехникалық отшашулар осындай өнімдерге сұраныс арта түседі, сауда қыза түседі. Біздің төтенше жағдайлар комитетінің тексерісінен өтен ме ол өнімдер? Жалпы саудаға кеп тоқталсақ, саудалар бізде өзі екіге бөлуге болады. Бұл тип пиротехникалық өнімдерді, бұл ең бірінші сертификатталған сауда жасайтын мекемелер, екіншіден жабайы сатуға деп келіп тоқталуға болады. Толып тұрады ғой? Иә, толып тұрады. Біздің мысалы сауда орындарында, базарлардың сыртында, әгі жолдың бойында үстелдің үстіне қойып өздерінің өнімдерін сатып тұратындар да өте көп. Инстаграмда сатып отыр ғой. Мүмкін де, оған да сенім. Сондықтан да бұл өнімдердің бәріне тоқталып кетсек, жаңағы жабайы сатуға біздің комитетіміздің қызметкерлерімен бұл іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда, яғни төтенше жағдайлар комитетінің қызметкерлері, департаменттер, облыстық, сол облыстарында орналасқан полиция департаменттерінің қызметкерлерімен бірлесе отырып рейдтік жұмыстар жүргізіліп жатыр. Басты бұл рейдтің мақсаты, бұл заңсыз пайдаланған, сатып жатқан пиротехникалық өнімдерді құжаттарын тексеру болып табылады. Бұл құжаттардың тексеру барысында рейдтік жұмыстарда қазіргі таңда 862 рейдтік жұмыс өткізілді. Бұның нәтижесінде 6520 пиротехникалық өнімдер тәркіленді. Республика бойынша? Республика бойынша, иә, республика бойынша тәркіленді. Ал жаңағы сіздің сұрағыңыздағы зертхана бойынша біздің төтенше жағдайлар комитетінде, яғни департаменттардың зертханаларында ондай арнайы зертхана бізде жоқ республикамызда. Арнайы зертханалар бұл республикамыздағы аккредиттелген мекемелер болады.
сол мекемелер өздерінің сертификаттарын, зертханалық сертификаттарын береді. Бірақ енді өндірушілер жыл сайын жаңасын шығарып жатыр. Жыл сайын жаңасын шығарғанда бізде арнайы Қазақстан Республикасының бұл сауда және интеграция министрлігінде техникалық реттеу және метрологиялық комитеті бар. Сол комитет жыл сайынғы өздерінің өнімдердің жаңарған сайын сертификаттарын беріп отырады. Сертификаттарды бұл зертханаларға береді. Сол зертханалар арқылы өздерінің тексерістерін жүргізуге болады. Түсінікті, Бауыржан, енді дегенмен біздің көрермендеріміздің басым бөлігі бізді тыңдайды, ескереді, бірақ бәрібір де базардан азық-түлік алып кетіп бара жатып жолдан көріп қалған кезде жарқырап тұрған әдемі пиротехникалық өнімді алып қояды. Өйткені баласы алғысы келеді, балконнан атқысы келеді, есік алдында тұрып атқысы келеді деген сияқты. Ол сертификат сұрамайды. Өзіміз жақсы білеміз, е? Сол кезде нені ескергені дұрыс? Үйге алып келгеннен кейін, ататын кезде ата-ана баласына нені ескерткені жөн? Қарапайым қауіпсіздік қағидалары. Бұған тоқтала кетсек, жаңағы халық жаңағы пиротехникалық өнімді алар кезде әрине сертификаттарына, оның рұқсат қағаздарына, төл құжаттарына көп көңіл бөлмейтін жағдайлар көп, сіз дұрыс айтасыз. Бірақ қазір енді жалпы көп мөлшерде қазір сауда жүріп жатыр ғой осы өнімге байланысты. Сондықтан да халыққа айтарымыз осыған көңіл бөлген дұрыс, оның сертификаттарына болсын, құжаттарына. Егер де оны қарамаған тағдырда бұл пиротехникалық өнімнің от шашудың сыртқы келбетіне көңіл бөлген дұрыс. Яғни қорабына, біріншіден бұл қорабында әртүрлі судың аққаны, көгергені болмау керек, майлдың аққаны, не болмаса қораптың сыртының майысқаны, сынған жерлері, қағаздарының жыртылғаны, үстіңгі жағындағы от жағатын жіптік пілтесінің үзілгені. Егер де бұл жағының барлығы дұрыс болған тағдырда, онда қарапайым тәсілмен, яғни жаңағы қорапты екі қолмен алып сілкісе, егер де ол жерден бір сылдырдың дауыс естілген тағдырда, яғни тасымалдау барысында бұл өнімнің лақтырғаннан сынғаны белгілі болып тұрады, салдыр шығып жатса. Сондықтан да егер де екі қолмен сілкіген кезде ол жерден артық дыбыс шықпау керек. Осыған да көңіл бөлген дұрыс. Өте дұрыс, Бауыржан, рахмет сізге. Мен оны білмеппін, өйткені көпшілік білмейді менің ойымша бұны. Жыл сайын бала өседі, бала әрине көп дүниеге қызыға бастайды, жаңа жылдың әдемі болғанын қалайды. Бастысы, құрметті көрермен, қауіпсіздік. Соңғы кездері бұл мәселе әсіресе өзекті болып отыр, сақтансаң сақтайды. Бауыржан, өзіңізге алғыс айтамыз, таңмен таласа, ерінбей, уақытыңызды бөліп келіп түсіндіргеніңізге. Таңшолпанның төрінде өзіңізді әлі де көреміз деп ойлаймыз. Келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Рахмет. Құрметті көрермен, Таңшолпан аз уақытқа жарнамалық үзілісті жариялайды, одан кейін тікелей эфир студиясында қайта қауышамыз.